жақында бұйырса именной гиф старт алады екен. Оны қалған жоқсыздар бе? Бізде әзір дағдылы спонсор жинап жетамыз. Гимге 10 000 живой подписчик керек болса, ошол WhatsApp номерге жазсаңыздар болот. Біз сіздерді каттап алабыз дагы. Бұйырса жакынкы күндөрү гифти баштайбыз. Ошол себептен жазыңыздар, спонсор болуңуздар. Акыркы орундар калды, орундар чектелүү. Ошол себептен жетишип калыңыздар. Болып кетті өзіңде. Қандай болып кетті? Жоқ, бизнес осындан деп өзінше қойып, мен дағы, мен подписчиктерім дағы звезда болып жүр. Түштерге сен жаман қатып айтып салдың ғой, врачтың айтқандай да. Мен саған қашпамен сөшкенде жүрші отасың сен. түш тоскен, түш тешкен. Үйдің барлығын жинап, киімдердің барлығын жуып жатырмын. Бірақ магазин жұмыс жасап тұр. Магазин ашық, барып ала берсеңіздер болады киімдерді. Және де инстаграмға, стористерге өте көп киімдер сала алмай жатырмыз бір себептермен. Алла қаласа бір-екі күнде оны шешеміз. Одан кейін барлық киімдерді суретке, видеоға түсіріп салатын боламыз. Ал оған дейін магазинге барып, өздеріңізге ұнаған киімдерді сатып алсаңыздар болады. Өйткені выбор өте көп. Сол үшін магазин сағат кешкі 19:00-ге дейін ашық болады. Көбісі ойын деп түсініп қалған екен. Бұл ешқандай да ойын емес. Кеше сіздерге айтып кеткен трейдинг саласы бар ғой, криптовалюта. Сіздерге оңай қылып айту үшін былай түсіндіріп кетейін. Сіздер ол жерден доллар сатып аласыздар да, и долларды көтерілген кезде қайта сатасыздар. Бұл ешқандай сіздердің ақшаңызды көтеріп беретін, көбейтіп беретін ойын емес. Менде ондай ешқандай канал жоқ. Қолдаушылар берген киімді киіп алыпты, иә? Иә. Кешеде негізі қолдаушылар берген киімді киіпші. Қолдаушылар бізде енді көп болғанда екі қолдаушыларымыз бар да. Ол жақта ренжіп жатыр екен маған. Кішіне айтпадың біздікі депші. Ұмытып кеттім, вообще есімнен шығып кеткен. Қара көйлегіңізді сол кешегі қолдаушыларыңыз бен. Қара көйлегімде ер жігіттің үстінде қолдаушылар алдыңғы жаңа айтып кеткендей, тамақ жасай алмай, нижний алмаймын деген қыздарға айтатынмын. Ондай тұрмысқа шыққаннан кейін ол по-любому үйреніп кететін сияқты. Себебі менде андай қатты істеймін деп айта алмаймын, бірақ жас көріп тұрған адам үшін істеуге тырысамын. Қатты істеймін. Сіз қай тамақты күшті істейсіз? Мен ба? Бүгін студияда. Сәлсі қалай? Мәссаған, бүгін сұқ болып киініп алып. Қалайсыз, жақсыздар ма? Сіздің тілде сөйлейін. Қалай айтайын? Костюм киген керек, просто костюм киіп